Саяси экономикалық ахуалдан алмастың жүзіндей қылпылдаған діннің мәселесіне ден қойсақ, жер бетіндегі діндерді бағыт-бағдары мен тарихына қатысты дәстүрлі және дәстүрлі емес деп бөлеміз. Парасат пайым таразысына тартар болсақ, әрине дәстүрлі діннің жолы үлкен, құрығы ұзын. Бірақ кейінгісі де құйысқанға қыстырылып қалысар емес. Тіпті бүгіндері қой терісін жамылған бөрі пиғылды топтардың айы оңынан туып, дәстүрлі діндердің дәргейі тарылып бара жатқан секілді. Өздерін жарнамалау қатарын көбейту секілді шаруаларға келгенде жалған діннің жендеттері қамшы салдырмайды. Соның салдарынан тұрмыстың тауқыметті сансыратқан сан мыңдаған пенде осылардың жетегіне еріп кетті. Қашаннан бері мұсылмансың дегенге әлмисақтан деп жауап беретін қазақтың талай баласы да әлгілердің сойыл соғарына айналды. Тәуелсіздік алғалы есігімізді ашық ұстап, ешбір миссионерге мұның не демедік, кеудесінен итермедік, бетінен қақпадық. Он шақты адам жиылып алып, діни ұйым құрды, бағыты бұлыңғыр бірлестіктер түрлі ағымдар қаптады. Бір отбасындағы адамдар бірнеше дінді ұстанатын деңгейге жеттік. Өзгелер босағасына жолатпайтын жат пиғылды топтар біздің төрімізге озды, төрімізде жантайып жатып алып өзімізге төрелік айтатын болды. Бірақ төріне шығарғанда қазақ атам төбесіне шығармас. Былтырдан бері діни ахуалдың босаңсыған айыл тартпасын басқаша байлай бастадық. Әділет министрлігінің қарамағындағы дін істері комитеті жеке дара агенттік болып құрылды. Оған бұрын елшілік қызметте ұсынылған дипломат, саясаткер Қайрат Ламашәріп төрағалыққа келді. Ламашәріп келген бетте кабинетінен шықпай заң жазуға кірісті. Сол заң арқылы бөтен ойлы бөгделердің бөдене секілді жорғалап жүріп, жұмысқа әрекет жүргізуін тоқтатуға тырысты. Ол жазған діни қызмет және діни ұйымдар туралы заң парламенттің қос палатасының мақұлдауына ие болып, былтыр қазан айының 13-ші күні ел президенті қол қойды. Мінекей тура бір жылдан асты. Еліміздегі діни ұйымдар жаңа заңның ережесіне сәйкес жұмыс істеп келеді. Діни бірлестіктерге талап күшейтіліп, қайтадан тіркеуден өткізілді. Әрине, бұл тіркеуден өткен бар, өтпеген бар. Өтпегендер өкпелі. Діни бостандыққа қысым көрсетті деп шулап жүр. Демократиядан дәріс беруге дайын тұратын халықаралық ұйымдар олардың шашпауын көтеріп, аттанына айқай қиқуына ұран қосып әлек. Сарапшымыз Албат Әбдіраман діннің мәселесін жіліктеп шықсын. Қазақ ішіне кім келеді? Онан қашқан, мұнан қашқан, жамандықпен көзін ашқан келеді. Және соның бәрі де қазақты жер көкке сыйғызбай мақтай келеді. Дін десенде, әулиелік десенде, адамгершілік десенде деп. Мәшһүр Жүсіп Көпейұлының сөзі бұл. Расыменде дін десе жібі босайтын жұрт тоқырау жылдары іргесінен ін қаздырып алды. Сайтани секталар, мысық тілеу миссионерлер қаптады. Қулығын жасырды, айласын асырды. Дін атын жамылып жүрген, бірақ шын мәнісінде мүлдем басқа дүниелермен, мынау қауіпсіздікке нұқсан келтіретін, жастардың тәрбие мәселесіне, олардың сана сезіміне нұқсан келтіретін нәрселерді меніңше өз ретіне келтіру керек. 2011 жылы діни қызмет және діни бірлестіктер туралы заң өз күшіне енген еді. Соның 24-ші бабы бойынша діни бірлестіктер бір жылдың ішінде жаңа талаптарға сәйкес өздерінің құрылтай құжаттарына қажетті өзгерістерге енгізуі тиістін. Бұл науқан мемлекет үшін аса маңызды. 20 жыл бойы осы елімізге келіп тіркеліп алған діни бірлестіктердің саны 4,5 мың болды. Оның ішінде енді біздің байқағанымызша көп деген діни бірлестіктер тек қағаз жүзінде болды. Я болмаса бастамашыл топтар қатысушылары кезінде болғанмен қазір жоқ, тек қана бір жаңағыдай діни қызметкердің арқасында ғана жұмыс істеп келгендер болды. Сондықтан осыларды айқындап, нақтылау елімізге де қоғамымызға да қажет болды. Сонымен діни бірлестіктер қайта тіркеуден өтті. Діни алаң тазартылып деп тірлікті аяқтаған дін агенттігі. Нәтижесінде Қазақстандағы конфессияларды жіктеу жүйесі жетілдіріліп, олардың нақты саны 46 емес 17 екені айқындалды. Діни ұстанымдарына қарай бірқатар өзгерістер болды. Бірақ қалыптасқан конфессияралық тепе-теңдік сақталды. Ислам діні 72%. Православие болса 9%. Ал католиктік 3%, протестанттық 14%, қалған діни конфессиялар 2%-ді құрап отыр. 17 конфессияға жататын 3088 діни бірлестік қайта тіркелді. Оның 2228-і Қазақстан мұсылмандары діни басқармасына қарасты мешіттер, 269-ы православтар шіркеуі. Ал бұрын болған 26 иудаизм бірлестігінің небәрі 4-еуі ғана тіркеуден өтті. Осылайша діни бірлестіктердің 32%-ы немесе 1/3-ы қысқарды.
дәстүрлемес діни бірлестіктердің басым бөлігі қайта тіркелуге келмеді. Дәстүрлемес 48 діни бірлестіктің ішінен 16-сы ғана қайта тіркеуден өткен. Қалған 32 бірлестік әділет министрлігінің өтініші бойынша сот тәртібімен таратылмақ. Бірде бір діни бірлестік бұл қайта тіркеу үдерісінен тыс қалдым, естімей қалдым деген болған жоқ. Әлбетте бәрі хабардар. Үлкен жұмыс өткізілді, бірақ енді нәтижесі өздеріңізге белгілі. Уақытылы бәрі үлгеріп, жұмыс аяқталды. Жоспарланған жұмыс жарым ырыс жорамал күйінде жолда қалмады, дейді дін агенттігінің өкілдері. Шалғай ауылды мекендерде шағын мешіттер жабылып, намазханаға айналды. Шіркеулер әкей мен поптарының жоқтығынан филиал ретінде тіркелді. Себеп келушілердің қатары саусақпен санарлықтай болды. Алматы қаласы бойынша, мысалы бізде 33 мешіт болса, соның 27-сі қайта тіркеуден өтті. Үшеуі ол тіркелу үстінде, оған дейін құжаттары жөнделіп жатыр. Бұлар бәрі заңды істеп жатқан мешіттер. Тіркеуден өтпей жабылып қалған ондай мешіт жоқ. Қазақ жеріндегі сүтті ұйыған бүгінгі бірлік пен берекені жергілікті армян өкілдері де мақтан тұтады, әрі құрметпен қарайды. Соның бір дәлелі діни бірлестіктерді қайта тіркеу туралы заңды қолдай отыра, жуырда біз өз бірлестігімізді еш кедергісіз қайта рәсімдедік. Жалпы бұл жоба түрлі діни бірлестіктердің өзара қарым қатынас орнатуына жол ашады, араздық пен алауыздықтың алдын алады. Сондықтан діни ұйымдарды түгендеп отыру менің ойымша ел тыныштығына кеп. Тіркелу үшін құжаттарын тапсырып, агенттіктің жауабын күтіп отырған діни ұйымдар да бар көрінеді. Мәселен, Петропавл қаласы мұсылмандарының татар-башқұрт бірлестігі 1996 жыл тіркеуге тұрған ұйым қазір өздерінің құжаттарын қайта қарап жатыр. Бізге талап етілген нәрселерді өзгертіп, қайта тіркеуге тағы ұсыныс жасадық. 60 күн күтіңдер деді. Қарашаның 12-сінде нақты белгілі болады. Мешіт Алланың үйі. Жамағат жаратқанға жалбарынып, 5 уақыт намазын қаза қылмай оқитын құлшылық орны. Бірақ бір ұлттың баласы ғана барып, ғибадат ететін жер емес. Басқа мұсылмандарға кіруге болмайды деген пәтуа жоқ. Сондықтан қазір бұл татар башқұрт бірлестігі кемшіліктерін түзетулер тиіс, дейді құзырлы орын қызметкерлері. Бұрын соңды бұл Петропавл қаласындағы татар башқұрт мешіті болып аталып келген. Әлбетте енді қарап тұрсаңыз, ислам діні бәріне ортақ, мұсылман азаматтарына. Сондықтан әр мешітті ұлттық деп санап, я болмаса сол мешітке тек қана бір ұлттың азаматтары барсын деген сөз, ол енді әлбетте ерсіз зат. Біздің мәліметімізше татар башқұрт мешіті қазір Дін Мұхаммед мешіті болып өзінің атын өзгертуге тырысып жатыр, сондай құжаттарын берді. Ол жерге біздің мәліметіміз бойынша тек қана татар башқұрт азаматтары бармайды, басқа да ұлттың азаматтары барады. Ал енді сол татар Дін Мұхаммед мешіті қазір Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының филиалы ретінде тіркелуге жұмыс жасалып жатыр. Дін саясаттан бөліп, дегенмен керуен кері айналды екен деп ақсақ түйе алдыға шыға бермеу керек. Мемлекет кез келген діннің ішкісіне араласпас, ырыздығынан айырып, аяқтан шалмас, бірақ бақылап отыру міндет. Себебі қасаңда қатал қағидасы бар ағымдар зайырлы қоғамның заңдылықтарына қарсы қарекет қылғанын көз көріп жүр. Шын мәнісінде дін жолымен, наным сөзімен, ақиқат жолымен жүретін бірлестіктерге еш шүбә келтіруге болмайды, бірақ егер олар қауіпсіздікке, тұрақтылыққа нұқсан келтіретін болса, меніңше бұл мәселелермен сол тиісті орындар айналысуы қажет. Және мемлекеттің бақылауында болған сайын бұл мәселе меніңше бұдан ешқандай бір ағаттық көріп отырғаным жоқ. Адамдардың танымында діни түсінік сия жұқпаған ақпарат тәрізді. Сол ақпаратқа ақпарат ақиқат болып жетуі керек. Оттың алдын от алады демекші, сайраңдаған сансыз секталарды сықпыртып, әбжылан ағымдардың астауын аударып түсірмесек те, қайта тіркеу арқылы көп мәселеге көз жеткіздік. Кімнің кім екенін білдік. Олар да біздің кім екенімізді енді таныды. Алмат Әбдіраман, Мұрат Байгереев, Апта Кейзет.